Қала әкімі Сағынтаев алматылықтарды мерекемен құттықтап, Facebook-тегі өзінің аккаунтында мегаполистің дамуына қосқан үлестері үшін қала тұрғындарына зор алғысын білдірді. Бұл күннің маңыздылығына тоқтала келе, қала басшысы пандемияға қарамастан қаламыздың күннен күнге көркейіп, дамып келе жатқанын атап өтті. Биыл мыңдаған алматылық баспаналы болды. Барлығы 2,6 миллион шаршы метрден астам тұрғын үй пайдалануға берілді. Оның 5000-ға жуық пәтері халықтың әлеуметтік тұрғыдан осал топтағы отбасыларына табысталды. Осылайша, мыңнан астам көп балалы, толық емес және мүгедек бала тәрбиелеп отырған жанұялар баспаналы болады. Ал жұмыс істейтін жастар үшін 1050 жалдамалы пәтер дайындалды. Алматы жастары қалалық бағдарламасы бойынша 1000 жеңілдетілген несие, жекелеген санаттар үшін шаңырақ бағдарламасы бойынша бастапқы жарнаны құюға 1 миллион теңгеден 2000 тұрғынға үй сертификатын беру көзделген. Жыл соңына дейін 16000-ға жуық оқушыны қамтитын 31 білім беру нысанын пайдалануға береміз. 61 мектеп жанындағы спорт алаңдарын жаңартудамыз. 10 жабық спорт кешені салынуда деп атап өтті мегаполис басшысы. Одан бөлек қаланы көгалдандыру бағдарламасы да жалғасуда. Осы жылдың көктемінде 64000 түп ағаш егіледі. Қазан айынан бастап тағы 350000 ағаш отырғызылады. 22 саябақ пен сквер жөнделіп, жалпы ауданы 284 гектар болатын 8 жаңа саябақ аймағының құрылысы басталды. Біз бірге Алматыны әдемі, жайлы әрі әсем етіп көркейтеміз. Бүгін ортақ игілік үшін еңбек еткен әрбір жанға алғыс айтқым келеді. Баршаңызды мерекемен құттықтаймын деп жазды қала әкімі.